Армысыздар телекөрермендер, эфирде Есіл ақпарат. Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңеске бизнес субъектілері шағымданып жүгінді. Олар мемлекеттік сәулет, құрылыс бақылау және лицензиялау басқармасы тарапынан заңсыз тексерулерді тоқтатуды сұраған. Севстройназор жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығының сөзінше мемлекеттік органның талаптары жөнсіз. Мәселенің мәні келесі бейнематериалда. Соңғы екі айда Севстройназор жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңеске төрт рет жүгініпті. Себеп бір – негізсіз тексерулер. Аталмыш ұйым бірнеше жылдан бері сәулет және құрылыс нысандарын сараптау мен жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеумен айналысады. Компания өкілі Олег Хрупиннің айтуынша, дәл осы құжаттар мемлекеттік органның көзін өлініп тексерулер басталған. Ол облыстық мемлекеттік сәулет, құрылыс, бақылау, басқармасы және лицензиялау қызметкерлері бірнеше жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан шағын және орта бизнес субъектілерін тексеруге мораторийді бұзып жатыр дейді. Совет неоднократно. Бұл мәселе бойынша бірнеше отырыс өтіп қаралды. Тек мемлекеттік органның өкілдері бір рет болсын сол отырыстарға қатысқан жоқ. Бұл факт бойынша шағымдар облыс әкімінің атына жазылды. Естеріңізге сала кетейік, 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының президентінің жарлығына сәйкес шағын және орта бизнес субъектілерін тексеру, профилактикалық бақылау және қадағалау тоқтатылған. Ал кәсіпорынның қызметі халықтың өмірі мен денсаулығына жаппай қауіп төндіретін жағдайларда ғана бұл заң күшін жоймақ. На площадку Совета по защите прав предпринимателей. Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау жөніндегі кеңестің алаңында мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау және лицензиялау басқармасы өкілдері болған жоқ. Тиісінше бүгінгі таңда тексерулерді тағайындау заңдылығын анықтай алмады. Бірақ аталған факт бойынша біз облыс әкімінің атына Севстройназор жауапкершілігі шектеулі серіктестігін тексеруді тағайындау туралы шешімді ұсыну немесе растау туралы өтініш дайындадық. Мы приняли такую резолюцию. Біз облыс әкімінің атына хат жазып отырмыз. Өйткені жыл басынан мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы шағын кәсіпкерлік субъектілеріне бірнеше мәрте заңсыз тексерулер жүргізді. Бұл дұрыс емес, шұғыл түрде тоқтату қажет. Мемлекеттік органның әрекеттері заңды емес деп таныла ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Шанботай Стайғыз, Анастасия Дараняк, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Өңірдегі коронавирусқа қатысты жағдайға тоқталсақ, өткен тәулікте солтүстік Қазақстан облысында індетті жұқтырудың 156 жағдайы тіркелді, оның 72-сі Петропавлда. Бүгінгі күнге дейін індеттен өңірдің 17631 тұрғыны жазылып шықты. Коронавирус жұқтырған 56 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Індет басталғалы 76 адам вирустан көз жұмды. Тек соңғы аптада 16 адам қайтыс болды. Айыртау ауданында коронавируспен аурудың 20 жаңа жағдайы, Қызылжарда 13, Тайынша 15-і тіркелген. Қалған аудандарда 1 мен 6 адам аралығында. Жалпы облыста ковидпен сырқаттанғандардың жалпы саны 19272-ге дейін өсті. Хабарымызды жалғастырамыз. Мағжан Жұмабаев ауданының орталығы Булаев қаласында 100-ден астам бала жаңадан ашылған шығармашылық орталықта қолданбалы өнер, өлкетану, робототехника үйірмелеріне барып жүр. Орталықта балаларға бизнес саласы бойынша да дәрістер оқылады. Жеткіншектердің бос уақытын мазмұнды өткізуге сеп болып отырған нысанның жұмысымен арна тілшілері танысып қайтты. Бүгінгі таңда бұл орталықта 100-ден астам бала өлкетану, робототехника, қолтаңбалы өнер сондай-ақ бизнес және кәсіпкерлік сынды үйірмелерге қатысады. Ең бастысы, бұл аталған үйірмелердің барлығы тегін және балаларға 5 бірдей білікті маман сабақ береді. Қолтаңбалы өнер үйірмесіне қатысатындардың ең жасы кішісі Санжар Әнуар. Оның жасы небәрі 7-де. Жетекшілерінің айтуынша, ол өте талапты әрі ізденімпаз бала. Біз сонда картоннан үйлерді істейміз, сосын картоннан вазаларды істейміз, ағаштан да сурет саламыз, вырыгать етеміз. Мұнда балалар қиялдарына қанат бітіріп, қағаз, пластик, ағаштан түрлі бұйымдар жасайды. Орталық мамандарының басты мақсаты балалардың бос уақытын мазмұнды әрі тиімді өткізуге септесу. Я хожу сюда с самого начала, Мен мұнда осы орталық ашылғалы келемін. Өзіме ұнайды. Ағашпен жұмыс істейміз. Түрлі құрал жабдықтарды қолдана отыра үстелдер, мүсіндер жасаймыз. Достарым да осында жүр. 200 балаға шақталған шығармашылық орталық қаңтар айында ашылды. Жарты жыл ішінде келушілер саны 100-ден асқан. Жыл соңына дейін 50 шақты баланы қабылдау көзделіп отыр. Развитие детского творчества
Бұл орталықта балалар шығармашылық қабілеттерін шыңдап, ой өрісін кеңейтеді. Бұрынғы ата-бабаларымыз баланы жастайынан өнерге баулыған. Жігітке жеті өнерді аз деп бекерге айтылмайды. Бұл жерде алған білімдері кейін тұрмыста өздеріне қажет болады. Ата-аналар да орталықтың ашылғанына қуанышты. Қыз балаларға қолтаңбалы өнер үйірмесінде тігіншіліктің қыр-сыры үйретіледі. Жалпы орталыққа кез келген жастағы жасөспірім келіп, өзіне ұнаған кәсіпке ден қоюға мүмкіндігі бар. Нұрсұлтан Тілектесов, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Әзірге жаңалықтар легі осымен тамам. Аман сау болыңыздар.